Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте тез дайын болатын шоколадты кекстің рецептісімен бөлісетін боламын. Сондай-ақ бұл бисквитті кез келген торттың бисквитіне қолданылса болады. Өте керемет көтеріледі, әрі жұмсақ балғындай болып піседі. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Ең алдымен 2 жұмыртқаны құрғақ ыдысқа салып, миксермен әппақ болғанша жақсылап араластырамыз. Бұл жерде бізде ыдыстың және миксердің басының құрғақтығы өте маңызды. Міндетті түрде ыдысымыз құрғақ болу керек. Сол кезде біздің жұмыртқамыз осылай әппақ болып жақсы көтеріледі. Енді қантымызды бөліп салатын боламыз. Қанты да бұл жерде міндетті түрде бөліп салып, миксермен жақсылап араластырамыз. Егер де қанттың бәрін бірден салатын болсақ, онда біздің көтерілген жұмыртқамыз бірден басылып қалуы мүмкін. Біздің бисквиттің әдемі болып көтеріліп шығуы осы жұмыртқа мен қанттың жақсы араласуына байланысты. Сондықтан ең алдымен осы жұмыртқа мен қантымызды жақсылап асықпай 5-10 минуттай араластырып аламыз. Біздің массамыз қоюлана бастады. Міне осылай видеодағыдай қою әдемі болып шығу қажет. Енді ертілген сармай мен сұйық майымызды құйып, тағы да бір рет араластырамыз. Енді сүтті құйып, тағы да жақсылап араластырамыз. Сүттің температурасы маңызды емес, жылы сүтте, салқын сүтте қоссаңыздар болады. Енді ұнға бір ас қасық қамыр қопсытқышымызды салып, жақсылап араластырып, електен өткізіп, массамызға ұнды салатын боламыз. Ұнды да міндетті түрде аз-аздан қосамыз. Егер де ұнның барлығын бірден қосатын болсақ, біздің көтерілген массамыз бірден басылып қалуы мүмкін. Сондықтан да ұнды аз-аздан қосамыз. Ұнның барлығын салып болғаннан соң массамыз қоюланады. Сол кезде какао ұнтағын міндетті түрде аз-аздан қоса отыра тағы да жақсылап араластырамыз. Достар, алдағы уақытта каналыма өте керемет рецепттермен бөлісіп отыратын боламын. Сол рецепттерді жіберіп алмас үшін каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыздар. Егер де видео ұнап жатқан болса, міндетті түрде лайк басып, комментарий қалдыра кетіңіздер. Біздің массамыз дайын болды. Қатты қою, қатты сұйық болмайды. Дәл осы видеодағыдай шығу қажет. Енді пешке қоятын ыдысымызға массамызды құйып, 180 немесе 160 градуста 40-50 минуттай пісіретін боламыз. Дайын болған бисквитті міндетті түрде ағаш таяқшамен тексеріп көреміз. Егер ағаш таяқшаның басы құрғақ болып шығатын болса, онда біздің бисквитіміз арасы толық піскен болып шығады. Бірден ыдыстан босатпаймыз. 15 минуттай суығаннан соң ыдыстан осылай босатамыз. Судан соң тағы да 15 минутқа суытамыз. Егер де бисквитті ыстық күйінде кесетін болсаңыздар, арасы жабысып, ылғалды болып қалады. Сондықтан міндетті түрде достар, суығаннан соң ғана бисквитті кесеміз. Біздің шоколадты бисквитіміз өте керемет көтерілген, биіктігінің өзі 10-12 сантиметрде болып шықты. Бұл бисквитпен кез келген торттың бисквитін дайындансаңыздар болады. Шоколадты кексіміз өте дәмді болып шыққан, арасы өте жұмсақ, ылғалды. Міндетті түрде достар, осы рецептпен дайындап көріңіздер. Әрі жақындарыңызды тәтті рецепттер дайындау арқылы қуанта беріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын. Видеоның соңына дейін қарағандарыңыз үшін рахмет.